Адамзат өз тарихында қағаз пайда болғанға дейін жазу сызу үшін түрлі затты пайдаланды. Ең алғаш ежелгі мысырлықтар мен үндістер құрма ағашының жапырағына жазыпты. Папирус өсімдігі мен жануарлар терісінде кәдеге жаратқан. Қытайда ақпарат алдымен жібек матаның бетіне түскен, кейіннен бүгінгі қағазға ұқсас өнімді ойлап тапқан. Ал бүгінде қағаз өндірісі тікелей ағаш шикізатына тәуелді. Сол үшін жылына шамамен 175 миллионнан аса жасыл желек оталады. Бұл экологияға жойқын соққы. Шоқан Уәлиханов атындағы мектептің 9-шы сыныбында оқитын жас ғалымдар мәселенің шешімін тапқан сыңайлы. Қарапайым бидай сабанынан мектеп оқушылары Алдияр және Ақбота бүгінгі күні қағаз шығаруды қолға алып отыр. Бүгін бізге осы жұмыс процесі туралы баяндап бермек. Ендеше, кеттік. Бізде шикізат бар, бұл бидай сабаны, және де бізге бұны қайнату үшін таразы керек болады. Өйткені біз бұны өлшеу керекпіз. Одан кейін бізде біз гидромолер дайындаймыз. Ол үшін бізге бір моляр натриолаж ерітіндісі және дистилденген су керек. Және де осыларды өлшеу үшін бізге арнайы ыдыстар керек болады. Және де біз олардың сыртын жазып қоямыз. Және де біз қайнатқан кезде оның температурасын өлшейміз. Сол үшін бізге термометр қажет болады. Және де бізге тағы бір қажет құрал, ол кастрюль, себебі біз осы жерде өзіміздің бидай сабанын қайнататын боламыз. Алдымен 2-3 сантиметр аралығында бірдей бөлікке бөлінген бидай сабанынан 100 грамм өлшеп алынды. Содан кейін ыстық және салқын сумен жуылды. Арнайы дайындалған натрий гидроксиді ерітіндісіне таза сабандар салынып, 90 минутқа қайнатылды. Осылайша қағаз шикізат алынды. Біз бұны ұсақтап алғаннан кейін тағы да бір рет жуамыз, және де оны кептіруге қалдырамыз. Бидай сабанынан алынған шикізатымызды Алматы қағаз өндірісіне жіберу арқылы біз екі түрлі қағаз алдық. Біріншісі ұнтақталған, және де екіншісі ұнтақталмаған. Оларды физика-механикалық қасиеттерін тексеру арқылы бұлардың Қазақстандағы B2 маркалы қағазға сәйкес келетінін анықтадық. Біздің Қазақстан ол бидай өндірісімен айналысады ғой. Және де оның осы бидай сабаны көбінесе дәнін алады да, оны жануарларға береді. Ал осы бидай сабаны ол егіндіктерде жатады және де өртеледі. Сол үшін біз егер оны қолданатын болсақ, целлюлоза өндірісінде, онда ол бізге экологиямызға жақсы әсер ететін еді. Қағаз өнімдерінен экологиялық таза пакеттер, қаптама материалдар мен бір реттік ыдыс жасауға болады. Мектеп жағдайында алынған целлюлозадан экологиялық таза өнімдер дайындауға болады. Соның ішінде пульпер картон, пластиканың орнын ауыстыра алады. Әрі одан шыққан қалдықтың жойылуына жүздеген жыл қажет емес. Экологиялық таза материал пульпер картонды дайындау үшін мектептің робототехника кабинетінде 3D принтерде пластикалық қалыбын дайындадық. Қалыпқа шикізатты салып, оның келуін күттік. Жас ғалымдардың ілім-білімге деген ынтасын оятуда ұстаздардың да еңбегі орасан зор. Бұдан жаңағы қағаз өндірісі бойынша бірінші жұмысқа алған болатынбыз. Кейіннен Алдиярды осы пульпер картон алуға қостық. Екі оқушының жаңағы топтық жұмыс жасауына жалпы жағдай жасадық. Ғылыми жобаны үш пән арқылы бірлесіп жасадық: химия, биология, физика. Яғни бастапқы натрон әдісімен алу ол химия бөлігіне, жалпы жаңағы сабанның сипаттамасы, оны микроскоп арқылы көру, оның барлығы биология, және соңында қағаз өндірісі зауытында алынған физика-химиялық қасиеттер физикалық жағынан алынды. Дарынды балалар алдағы уақытта өз идеяларын әрі қарай дамытқысы келеді. Арнайы қоспаларды қосып, қағаздың сапасын арттырмақшы. Түрлі түсті етіп те жасаймыз дейді. Жас ғалымдарға біз де сеніммен қарадық.